Kazakistan Respublikası Parlamenti Meclisi'nin türlü dengedegi maslahatlardan saylauına da sanaulu günder kaldı. Hazır oğan dayındık ken kulemde jürüde. Uçaskiler jaraqtanıp, bülötender taratılıda. Üyden dauıs beretin tırgındar sanı da anaqtılanuda. Tolıqraq tilşimiz tarqatsın. Бул жолгу саясий басике бәрине тең мүмкүндүк берип отур. Сондуктан шайлоого түшкөн партияларда кандидаттар да көп. Тийсинче бюллетен де аз эмес. Булардын саны 5-ү, түстөрү да ар түрлү. Көк түс бол дейтин мажилистин партиялык тизим боюнча бюллетен шайлоо экинчи жасыл түс бол дейтин мажилистин бир мандаттык жүйө боюнча кызыл түсү ол облыстык партиялык тизим боюнча бунда да белгилүү 50% Maslahat'ın partiyalık tizim boyunca 50 bir mandatlık jüye boyunca saylanat aralaş jüyemen. Sargış bul oblıstık maslahat'ın bir mandatlık jüye boyunca saylanat bületin. Al sur ol kalalık maslahat'ın bir mandatlık tek kana jüye boyunca saylanatın okurttık saylav boyunca bületeni bolıp tabılat. Son haftada kürnün kürt jılınuğu kala men audan tırındarına biraz kıyındık tuğduruda. Degenmen aumaktık saylav komissiyası tarafından bul mesele de eskerilgen. Қазіргі таңда су құрсауында қалған саяжайлар мен ауылдарда дауыс беруді қалыпты өткізудің барамалы жасалуда. Қар суының еруіне байланысты ол жағдайларда жергілікті атқарушы органдармен және сайлау учаскелерімен жан-жақты округтардың аумақтық сайлау комиссияларымен ойластырылып, мысалға біздер 1-ші, 2-ші, 3-ші датчылық аймақтар дейміз, учаске сояқтарда бізде 348-ші учаске 32-ші мектепте дауыс береді олар. Соларға арнайы қазір Сол сайлаушылардың дауыс беруін қамтамасыз ету мақсатында автокөлікке, яғни автобустарды жүргізу жоспарлануда қазіргі таңда. Мына Қаратөбе ауданында Қалдайты өзені тасып, сол Қалдайты өзенінің ар жағында 6 сайлау учаскеміз қалды, бірақ енді қазір қатынастар болып жатыр, моторлы қайықпен ұйымдастырылды аудан әкімшілігінің атқарушы билігі арқылы. Сонымен бүгін осындан бюллетендерді алып бара жатырмыз. Сол моторлы қайық арқылы өткіземіз. Сосын ертең сайлау күнінде дауыс бергеннен кейін де кері қарай сол моторлы қайық арқылы кері қарай өтеді. Жалпы ауданда сайлау учаскелері сайлауға дайын. Сайлауға дайындық ойдағыдай барлық учаскелер жабдықталған, комиссия мүшелері оқытылған. Бұған қоса басқа аудан, қала немесе облысқа баратын 420 азамат есептен шығару куәлігін алған. Үйден дауыс беремін дегендерге де бар жағдай жасалуда. 600 адам қазіргі кезде үйден дауыс беремін деп өздерінің өтініштерін жасады. Сондықтан бұл жұмыс өз жалғасын таба береді. Есептен шығару куәлігі дейтін сенбі күні сағат 18 күні сағат 6-ға шейін болады. Мысалы үйден дауыс беремін деген өтініштер 19 күні сағат 12-ге шейін қабылданады. Қазіргі таңда сайлау бойынша ақпар беретін кол орталық пен телеграм боттар жұмыс істеп тұр. Бұған қоса бүгінде дауыс беру құқығы бар облыстың әрбір тұрғыны сайлауға шақырту билетін алған. Рауан Дәли, Рүстем Мишанов, Таңшолпан Амирханова, Ақжайық телеарнасы.